Армысыз құрметті көрермен, сіздермен бірге Қазақ Ньюс апта жаңалықтар легін ұсынамыз. Ресей 30 наурыздан бастап Қазақстанмен шекарасында коронавирусқа байланысты енгізген барлық шектеуді алып тастайды. Бұл туралы 24 наурызда Ресейдің коронавируспен күрес жөніндегі жедел штаб хабарлады. Штаб өкілдерінің айтуынша 30 наурыз түнгі сағат 12-ден бастап екі мемлекет азаматтары Ресей-Қазақстан шекарасынан еркін өте алады. Ақпаратқа қарағанда Ресей Моңғолиямен де шекарасын қайта ашпақ. Ресей Қазақстанмен шекарасын 2020 жылы 30 наурызда коронавирусқа байланысты жапқан еді. Осыған дейін тек бірқатар топтар ғана шекараны кесіп өте алған. Қазірге дейін екі ел арасында әуе қатынасы ғана қалпына келген, ал теміржол қатынасы әлі тоқтап тұр. 9 наурызда Ресей, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Әзірбайжан, Армения және Иранмен коронавирусқа байланысты әуе қатынасына енгізілген шектеулерін алып тастаған еді. Бұл шектеу 2020 жылдың 27 наурызында енгізілген. Дегенмен кейінгі кезде Украинадағы соғысқа байланысты Қазақстан мен Ресей арасында әуе қатынасы баяулаған. Ұлттық банк 25 наурызға арналған доллардың теңгеге шаққандағы ресми бағамын белгіледі. Жұмада доллар бағамы 495,43 теңге болады. Айта кетейік, наурыздың 19 мен 24 аралығындағы ресми бағамы 505,22 теңге болған еді. Кейс биржасындағы күндізгі сессияның қорытындысы бойынша доллардың орташа бағамы 495,43 теңге болды. Курс.кз деректері бойынша қазіргі таңда Алматының айырбас пункттерінде доллардың орташа бағамы 491,23 теңге, ал сатылымда 496,49 теңге. Нұрсұлтандағы айырбас пункттерінен долларды орта есеппен 490,23 теңгеден сатып алып, 496,07 теңгеден сатып жатыр. Бейсенбі күні НАТО-ға мүше елдердің басшылары Брюссельдегі саммит кезінде орталық және шығыс Еуропа елдерінің қауіпсіздігін нығайтуға келісті. Атап айтқанда, солтүстік Атлантикалық одаққа мүше Румыния, Болгария, Венгрия, Словакияға НАТО-ның қосымша әскери топтары жіберіледі. НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг саммиттен кейін баспасөз мәслихатында солтүстік Атлантикалық одақ Украинаға қару-жарақ және жабдықтарын жеткізіп, Киевті қолдай береді деді. Ол сонымен бірге Ресейге химиялық қару қолданудың зардабын ескертті. НАТО жетекшілері қақтығысты ушықтырмас үшін Украинаға әскер жібермейтінін қайталады. Осы мақсатта Украина әуесін жабу туралы шешімнен бас тартпайтынын да жеткізді. Бұған дейін Польша Украинаға бітімге әскер жіберуді ұсынған, алайда саммитте бұл ұсыныс көп талқыланған жоқ. Украина президенті Владимир Зеленский сұраған қару-жарақ беріле ме деген сұраққа Столтенберг жай-жапсарын толық айта алмайтынын жеткізді. НАТО-ның басшылары мәлімдемеде Ресейдің басқыншылығын айыптап, Мәскеуді Украина аумағынан әскерін алып кетуге шақырған. 21 наурыз күні Қытайдың Chinese Airlines әуе компаниясының Куньминнен Гуанчжоуға ұшып шыққан рейсі таулы аймақта апатқа ұшырады. Бұл жөнінде Қытайдың CCTV телеарнасы хабарлады. Қытай авиация комитетінің мәліметінше Boeing 737 ұшағында 132 адам болған. Оқиға аймағынан түсірілген фото мен видеолардан соң кейбір басылымдар ешкім аман қалмауы мүмкін деп жатыр. Қазірге дейін адам шығыны мен апат себебі айтылмады. CCTV телеарнасы ұшақ апатқа ұшыраған таулы аймаққа құтқарушылар жіберілгенін де мәлімдеді. Flight Radar 24 дерегінше Boeing 737 ұшағы 6 жылдан бері жолаушы тасымалдап жүрген. China Eastern Airlines ұшағы Қытай уақытымен Куньминнен 13:11-де ұшып шығып, Гуанчжоуға 15:05-де қонуы тиіс болған. Ал Flight Radar 24 сайтындағы ұшақтың дерегі 14:22-де үзілген. Бұл елде соңғы рет ұшақ апаты 2010 жылы болған. Henan Airlines әуе компаниясының ұшағы Ичун әуежайында апатқа ұшырап, борттағы 96 адамның 44-і қаза тапқан. Апта легі осындай ақпараттардың толық нұсқасын қазақ Ньюс.кз сайтынан оқи аласыздар. Келесі жүздескенше.